Соңғы тәулікте әлемдегі саяси жағдайлардың ушығып тұрғаны мәлім. Ресей Украина арасындағы соғыстың да қазір қауіпті деңгейге қайта көшкені белгілі болды. Жалпы Ресей түнде көбінесе Украина аспанын атқылайтын, қазір күндіз де түнде де ірі дрон ракеталық шабуылдар болып жатыр. Соңғы 2 тәулікте әсіресе Харьков өңірінде өте көп атқылау бар. Жалпы 10-ға жуық адам қайтыс болғаны мәлім. Осы атқылаудың салдарынан 100-ге жуық адам жараланды. Ол тек қана Харьков өңірі емес, жалпы Украинаның барлық территориясы. Ал ақш, Иран, Израиль арасындағы соғыста қазір өте қауіпті деңгейде тұр деп айтсақ болады. Өйткені күннен күнге соғыстың ауқымы кеңеюде. Соңғы сәттерде, соңғы сағаттарда ақш армиясының басшысы қызметінен кеткені мәлім болды. Бұл дегеніміз әрине кезінде Зеленский Залужныйды да орнынан ауыстырған кезде халықтың ішінде көбінесе толқулар болған, бірақ кейіннен біз түсіндік. Мысалы, Залужныйды алар кезде Зеленский Ресейдің территориясына қарымта жауап қайтарайық деген кезде Залужный негізінен қарсы болған екен. Қазір енді одан кейін Сырский келді. Қазір көріп отырсыздар, Украина тарапы соңғы тәуліктерде Ресейдің барлық территориясын, оның ішінде мұнай порттарын қатты атқылау үстінде. Әрине қазір әлемнің назары көбінесе Иран жаққа, ақш, Израильге бұрып тұрғаннан кейін енді таяу шығыстағы соғысқа. Сондықтан да қазір Ресейдің Украинаны атқылауы қатты жиіледі. Адам шығыны бар және көбінесе осы пасха алдында қайтыс болған денелерді ауыстыру, тұтқындарды ауыстыру. Өйткені өте көп адамдар өзінің туыстарын күтіп отыр. Украина тарапынан да, Ресейдің де тарапынан да. Сондықтан да мүрделерді ауыстыру, одан кейін мәйіттерді деп айтқанымыз дұрыс болар. Мәйіттерді алмастыру, еліне жіберу және тірі тұтқындарды осы пасха мерекесі алдында алмастыру және пасха мерекесі алдында екі жақты соғысты тоқтата тұру мәселесі қаралып жатыр деп айтқан болатын. Бірақ кеше Песков Ресей тарапынан мәлімдеме берді. Ешқандай да соғысты тоқтату болмайды. Ресейдің о бастағы негізгі нысаны, негізгі мақсаты өзгерген жоқ. Ол толығымен Украинаны әрине армиясыз қалдыру, әскерсіз қалдыру және Украинаның Донбасс өңірін толығымен қайтару деп айтады олар. Өйткені олар өздерінің жері деп ойлайды. Донбассты да, Лугансты да, жалпы барлық Украинаны өздерінің тарихын қайтадан жазып алған Ресей тарапы. Бірақ әрине бұған Украинаның халқы көнбейтіні мәлім. Өйткені соғыстың 5 жылына ауды, қаншама адам қайтыс болды, әлі де қайтыс болуда. Қазір осы сағаттарда әрине Ресейдің оғынан жараланып жатқан, үйінің астында қалып жатқан, зымыранның астында қалып жатқан адамдар әлі де жалғасуда. Сондықтан ешқандай соғысты тоқтата тұруда, бәлкім оның үстіне бейбітшіліктің де әлі күні жақын емес сияқты. Оны орыс тарапы да, Украина тарапы да мойындап отырғаны рас. Ал ақш, Израиль, Иран арасындағы соғыстың көбінесе сарапшылар айтады, осының ең негізгі шешуші сәт алдағы 1-2 апта деп. Бірақ көріп отырсыздар, Трамп соңғы уақытта жалпы Трамптың саясатына Европадағы кем дегенде 5 ел қарсылығын танытты. Оның ішінде ең алғашқы Испания өзінің қаруында, аспанында Ирандағы соғысқа қарсы қолдануға тыйым салды. Одан кейін Франция, одан кейін Италия, одан кейін Австрия. Олар да біздің қаруымызды да, біздің аспанымызды да Ирандағы соғысқа қарсы 5 ел, оның ішінде Швейцария әрине Европаға кірмейді, бірақ сонда да ақшқа тікелей өзінің аспанында, өзінің қару-жарағын да Иранға қарсы соғысқа қолдануға ресми түрде толығымен тыйым салған мемлекеттердің бірі. Бірақ өзіміздің қазақ сарапшыларының арасында осындай қызықты пікір оқыдым. Негізі Сауд Аравиясы болсын, Біріккен Араб Әмірліктері өзінің аспанын Иранға қарсы соғысқа қолдануға ашты. Сондықтан да Иран тарапы сатқын ел деп олардың территориясында орналасқан әскери базаларына қарымта жауап жасап, үлкен өрт салдарын туғызғаны рас. Бірақ Европа Иранға қарсы өзінің аспанын да, қаруын да қолдануға соғыстың алғашқы тәулігінде қарсы салған елдердің бірі. Мұсылмандар жалпы Сауд Аравиясы көбінесе
олар мұсылмандар бола тұра жаңағы Иранға қарсы соғысқа ештеңе істей алмады деп айыпталып жатыр. Мұсылмандықтар қайда деп. Әрине ақш пен Сауд Арабиясы да Біріккен Араб Әмірліктерде өте қатты тығыз қарым-қатынаста. Бәлкім бірақ қарап отырсаң Европаның да бизнесі Америкамен өте тығыз қарым-қатынаста, одан әрі НАТОлары бар. Бірақ Трамптың соңғы тәуліктерде берген мәлімдемесі бойынша Европаға өте ашулы және НАТОдан шығуы мүмкін. Жалпы таяу шығыстағы бұл жағдай әрине Европаны салқын су шашқандай оятуы тиіс. Өйткені дәл бүйірінде Ресей мен Украина соғысып жатқан кезде олар о баста ондай қатты дәл қазіргідей біз НАТО бізді қорғайды, Ресей бізге ештеңе істей алмайды деген позицияларын қазір ұйқыдан оянғандай өзгертіп, шынымен де өзінің қауіпсіздігін қатты өсіретін деңгейге жетті деп ойлаймын. Польшадан басқа, Польшаның 300 мыңға жуық әскері бар НАТОның ішінде, және осы соғыс Ресей-Украина арасындағы соғыс басталғаннан бастап, әрине Польшаның қазір қауіпсіздігі мүлдем басқа деңгейде, өте жоғары деңгейде. Сондықтан НАТОның ішіндегі ең мықты ел қайсысы десе, мен бірден оны әрине Испанияны айтар едім, және одан кейін Польшаны айтар едім. Тіпті Польшаның шынымен де қазір өндірісі де өте жақсы дамыған, және өзінің аспанын алай-бұлай жағдай болса, әрине Польша ең мықты қорғайтын ел деп ойлаймын. Және соңғы тәулікте Украина тарапы 1230 орыстың әскері жойылғанын мәлімдеді. Оның ішінде ондаған техника, артиллериялары бар. Және өйткені қазір көктем жазғы наступление дейміз, енді орыстардың алға жылжу Купянск бағытында біршама алға жылжу байқалған айтылған, бірақ Купянск дегенді білесіздер, ол көбінесе осы Ресей армиясы біз басып алдық, біз жеңіп алдық деп айтқан еді, бірақ оны осы жақында көктем басталған кезде Украина тарапы қайта өзіне қайтарып алды. Және Арменияның басшысы осы Кремльде отырған кезде Путинмен кездескенде де әрине өте жақсы Путиннің бетін қайтарып тастады. Оның ішінде Армениядағы сайлауға байланысты Ресей тарапы, Ресейде 2 миллионға жуық армян диаспорасы бар. Біздің сайлаушыларды да сайлауға кіргізетіндеріңізге үміттенемін деп деген сияқты айтып еді, бірақ бәрібір Пашинян шынымен де мықты адам екен, оның бетін дәл сөйлесіп отырып қайтарып тастады. Ешқандай да Ресейдің паспортымен адамдарды сайлауға бармайды, тек қана Арменияның паспорты бар адамдар, яғни құжаты бар адамдар ғана осы сайлауға түседі. Бұл мен айтып отырған жоқпын, халық айтып отыр, ата заң сондай деген сияқты. Путиннің бетін әрине қайтарып тастады. Бұл шынымен де өте соңғы уақытта жалпы Арменияның да Европаға қарай бағыттап өзінің өзінің саяси даму бағытын Европаға жаққа қарай бұрғаны байқалады. Өйткені қаншама жылдан бері Армения мен Әзербайжан соғысып келе жатқан еді. Олардың соғысының нүктесі қойылды. Бәрібір көрші елдер тек қана ауызбіршіліктің арқасында ғана алға жылжитынын қазіргі уақытта түсінетін сияқты. Негізі соғыс болмаса, Ресей мен Украина алға қарай бірге дамыса, бірге қозғалатын болса, әрине ол аймақтағы үлкен күш болатын еді. Бірақ Ресей оны үйтіп істегісі келмеді. Өзінен 33 есе кіші елді және басып алып, керісінше Украинаның адамдарын кейін Европадағы соғысқа қолданғысы келген сияқты. Әсіресе әскерлерін, Украина әскерлері мықты, оны білуі тиіс еді. Өйткені қазір енді қарап отырсаң, тіпті кеше Пашинянмен де кездескен кезде Путин өте, менің көзіме әрине өте бір әлсіз және сайқымазақ ретінде көрінді. Өйткені оны Пашинян өзінің демократиялы ел екенін айтып, ешқандай да сайттардың, ешқандай да әлеуметтік желілердің Арменияда бұғатталмағанын айтып, сайлау келе жатқанын айтып, сайлауда тек қана армян паспортымен азаматтар сайлауға түсетінін айтып, оны тұқыртып,
Сол жерде кездесуде әрине оның дәрежесі, Пашинянның дәрежесі де, өресі де, және стратегиялық алға қарай көзқарасы да өте мықты болып көрінді. Әрине пропаганданың арқасында жалпы қазір өзінің президентін аса қатты сүйетін, Путинді шынымен де мықты көретін, ол 50 елмен арпалысып жатыр дегенге шынымен де сенетін азаматтар көп шығар өздерінің елдерінде. Бірақ 1 сәуірден бастап Ресейде Telegram жұмысы тоқтатылады, яғни бұл жайдан жай тоқтатылып отырған жоқ. Әлеуметтік біршама зерттеулердің нәтижесінде Ресейдің өзінің билігіне сенбейтін сенетін адамдардың рейтингісі түсіп, сенбейтін адамдардың қатары толыққаны көрсетілген. Яғни көріп отырсыздар, бәрібір диктаторлардың күні шынымен де күні бітетін сияқты, бірақ оны әрине уақыт көрсетеді. Қазіргі уақытта әрине Ресей Украинаға әлі де оғын жаудыруда, өйткені әлі де олардың ақшасы көп. Сондықтан қазір соңғы жаңалықтың бірі, мысалы Жапония Украинаға $1 миллиард астам қаржы беретін болды. Ол өзінің қаржысы емес, Ресейдің жаңағы мұздатылған акцияларынан түскен пайда. Жалпы бұл қаражат, үлкен 7 ел бар әлемде, сол Ресейдің мұздатылған акцияларынан түскен пайданы Украинаға бермекші. Соның ішінде мысалы Жапония бірінші болып берді. $1 миллиард ақш доллары. Бұл сан 50 миллиардқа дейін жетуі мүмкін екені айтылады. Енді оны алдағы уақытта көреміз, және таяу шығысты да жағдайды бақылап отырмыз. Бахрейндағы Амазонға мысалы Иран тарапы соққы жасады, ол жерде өрт шықты, яғни қазір соғыстың алдағы 1-2 аптада шынымен де шешуші сәт болуы мүмкін. Жалпы Трамптың сөздеріне қазір көрмей, ісіне ғана назар аударғаны дұрыс. Онда келесі кездескенше деймін, аман болайық.